فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم باورлар. Егер сіздерде ақшаларыңыз болып тұрып, оны қайда жұмсағыңызды білмей жатқаныңыз болсаңыздар, сіздерге біз дайын бизнес ұсынамыз. Бұл дайын бизнес газоблок өндірісі. Жалпы газоблок өндірісінде біздегі кіретінде материалдардан бір миксер, 10 қалып, бір шаблон и бір резкасы кіреді. Оны дайындау екі адамға өте ыңғайлы, оңай. Бір күнде 300 кірпішке шейін құюға болады негізі. Біз жалпы біз беретін 10 қалыпта 120 кірпіш шығады бір күнде. Екі адам 300 кірпіш құяды. Егер 4-5 адам болатын болса, 600 кірпішке шейін құюға болады сол бірдің миксерінің көмегімен. Және де бұл, егер үй салатын болсаңыз да, ол сізге қайда, әлде қайда арзан түседі. Үйіңізді көтеріп аласыз, одан ары қарай соны бизнес қып дамытып жіберсеңіз де болады. Жалпыға айтқан кезде бір 40% сіздер ұтасыздар. Егер өзіңіз құйып, өзіңіз салатын болсаңыз. Әсәлу әхләз-зикри ин кунтум ла тәлләмун. Құнына келетін болсақ, жалпы құнына. Жалпы құны қазіргі таңда 2 миллион 100 мың болып тұр. Бірақ темір күнде қымбаттап жатыр. Несі де, фанерасы да бұның таза российский фанера, финский фанерадан. Бұнда бағасы әр сатып алуға барған кезімізде материалды, материалдың бағасы өсіп жатыр. Соған қарай бізді бағамызды өсіреміз. Оған ешқандай таңғаларлық не болмай қалды ғой, қазіргі таңда барлық нәрсе көтеріліп жатыр. Оған ренжімейсіздер деп сенім білдіреміз. Қазір мамыр айы аяқталып жатқан уақыт, қазіргі баға осындай болып тұр. Бірақ келесі айда баға көтеріліп кетуі мүмкін. Өйткені біз әр барған сайын баға көтеріледі деп бізге айтып жатыр. Соған қарап біз көтереміз бағаны. Оған ренжімейсіздер деп үміттенеміз. Жалпы алғанда осы. Егер бұл бизнеспен айналысқыңыз келсе, онда біздерге хабарласыңыздар, иншалла. Осы видео барысында қалай құю несін барлығын көрсетеміз қысқа-қысқа. 10 қалыпты бір 2 сағатта құйып тастауға болады, иншалла. 2 сағатта құйылады, одан кейін ол бір 20-25 минут көтеріледі. Көтерілгеннен кейін бір 2-3 сағаттан кейін беті қырқылады. Және де 4 сағаттан кейін қалып ашылады. Қалып ашылғаннан кейін шаблон киіліп, керек размерде кесіледі. Жалпы жұмыс процесі сол. Бұда бір құйып қойғаннан кейін сізде бір 3-4 сағат уақытыңыз болады. Басқа жұмысты да істеуге болады. Немесе қалыпты көбейтіп, тек қана осыны құйып отырсаңыз да, азаннан кешке шейін құйсаңыз, азанды жинап тастайсыз сол нәрсені. Сөйтіп та жұмыс істеуге болады. Немесе жаңағыдай құр 10 қалыппен істейтін болсаңыз, 10 қалыпты бір 2 сағатта құйып тастайсыз. Одан кейін сіздің бір 3 сағат уақытыңыз болады. 3 сағатта басқа жұмысыңызды істейсіз. 3 сағаттан кейін сол бетін қырқып тастайсыз, тағы бір 5 минут уақыт кетеді 10 қалыпқа. Одан кейін тағы бір 4 сағат уақытыңыз болады. 4 сағат басқа жұмыс істей беруге де болады. Істеп жатқанда қазір құрылыс көп қатты кетіп жатыр, қатты жүріп жатыр. Құрылыста қазір ең танымал болып тұрған материал осы газоблок болып тұр қазіргі таңда. Сол үшін алған адам еш ұтылмайды. Әсәлу әхләз-зикри ин кунтум ла тәлләмун. Ал бұның сапасына келетін болсақ, 3 түрлі сапада құюға болады бұны. Әлсіз, жаңа орташа және өте мықты, сапалы қылып. Ол сапалы құйған кезде, өзі негізі газоблокта, газоблок өндірісінде үй құрған кезде оның төрт жағынан не құйылады, бетон құйылады стенасына көтеруге. Жаңа сапалысын құйған кезде ол төрт жағына құйылатын қажетті болмай қалады. Тек қана төбесіне сейсмопояс құйса болды. Сол жалпы сол үш неде, үш рецептте үйретіп береміз үшеуінде.
қалаған рецепті дайындай береді. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу. У газоблок құю барысында кететін расходыңыз қазіргі таңда әр қалада әр қалай сатылып жатыр газоблоктың бағасы. 700 теңге, Алматыда 800, кейбір өңірлерінде Қытайға жақын жерлерде 900 мыңға шейін де шығып жатыр екен. Бізге алған клиенттер айтып жатыр. Егер сондай баға болатын болса, уже бірге бір емес, бірге бір жарым қалатын деді. Егер сондай өңірлерде тұратын болсаңыздар. Мысалы, Ақтау деген сияқты, Атырау деген қалаларда бұндай өндіріс аз екен. Сол қалаларға да өте пайдалы бизнес. Барсаңызға осы бизнесті ұсынамыз, иншалла. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу. Жалпы алғанда бұл бизнесті алсаңыз еш өкінбейсіз. Өйткені бізде Қазақстанда енді дамып келе жатқан не екен да, газобетон құрылысы. Енді адамдар танылып жатқан. Бұның пайдасы жеңіл. Құйған бетоныңызға ешқандай салмақ түсірмейді. Бетоныңыз жарылмайды. Бетонға өте пайдалы. Жүріп жатқан үлкен құрылыстарда осы газоблокпен кетіп жатыр қазір барлық жерде. Газоблок, пеноблок. Основной осы газоблокпен жүріп жатыр. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу. Жарай, біз беретінде 10 қалып береміз. 10 қалыптан жаңа айтып қой, 120 кірпіш шығады. 120 кірпіш деген сөзіңіз күнде 2 рет құйып алуға болады. Сол 10 қалыптың өзімен егер ақшаңыз аз болып жатқан болса, сол 10 қалыппен бастасаңыз да күнде 2 рет құйып алуға болады. Бізде сондай клиенттер бар, сол 2 реттен құйып жатқан жерлер. Сөйтіп құюға болады, немесе қалыпты көбейтіп 25 қалып қылып, 25 қалыптан 300-ден құйсаңыз, 1 рет құйғанның өзінде күнде 4 күнде 1 үйдің кірпішін құйып отырады екенсіздер. Осы 10 қалыптан әр өңірлерге қарап, сол минималь 25 мың теңгеден басталып пайда қалады деген 10 қалыптан. Сол 25 мыңнан басталады, әр өңірге қарап, сол 40-50 мыңға шейін барады. Сол өзінің құнына қарап, бір күнде сол 10 қалыптан пайда қалатын. Егер сол қалыпты көбейтетін болсаңыз, қанша нені көбейтетін болсаңыз қалыпты, сонша тез пайдаға кіріп кетесіздер. Осы 10 қалыптың өзімен де бір 2 айда полный расходты жауып шығып кетуге болады. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу. Бұл газоблок өндірісінде қосылатын нәрселер. Жаңа алюминий пудра, сульфат натрий, каустический сода и және мынандай фиброволокно деген бар талшықтар. Мына бізде лайда сабан қосады ғой, сол сабанның рөлін атқарады осы нәрсе. Беріктігін арттырады газоблоктың. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу. Біз алған адамға біздің поддержкамыз болады. Қашан оның бизнесі жүріп кеткенше біз қолдап отырамыз. Осы бізден алған неді клиентке полный құйып несін үйретіп береміз, рецептін барлығын. Және де ары қарай бізде WhatsApp группа бар, клиенттерге арналған, ашылған. Сол неде ары қарай өздерінің несін де дамыта береді, тәжірибесі аса береді. Бір-бірімен тәжірибе алмасу болады, түсінбеген сол жерде сұрайды. Немесе түсінбеген жекеге шығады, біз барлығын түсіндіріп жібереміз. Қашан сол жолға түсіп кеткенше бизнестері, біз қолдап отырамыз ол адамды. Бұны сату жағынан да қазір проблема емес. Өйткені қазір не интернет желісі дамыған заман, кез келген затты интернетпен сата береді адам. OLX бар, Market бар, сондай ақша табу деген нелер бар, сайттар бар, соларға қоясыз, ол сату проблема емес. Жалпы айтқанда осы, егер қызығатын болсаңыздар, сіздер біздерге хабарласыңыздар. Біз барлық нәрсені түсіндіріп береміз. Фасалу ахла зикри ин кунтум ла таъламу.